Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін мен, Раза, және де менің қарындасым Аягөз. Бүгін біз дейтін вагонетканы азғана ойын жасайтын боламыз. Кеттік ендеше. Міне, қараңыздар. Қазір не жасайтынын өзім де білмей тұрмын. Енді Достар, маған қиын қазір мен дейтін көргенде таң қалатындай істеймін. Қазір бірден алды ұмытып кеткенмін. Қазір ала саламын. Құттай. Қараңыздар, достар, қып-қиын мынандай сол. Ана жақта қарындасым сөйлеп жатыр, короче, достар. Лайк басып кетіңдер мына неге. Қалай лайк баспайсың маған? Айтыңызшы. А. Айтыңдаршы, достар, қалай лайк баспайсыңдар? Осы жерде аманат қойып бастаймын. Это осылай емес. Достар, артта шу болып жатыр, кешіріңдер, сол үшін. Шу болмасаңдар, шу болса кешіріңдер, достар. Лайк басып кетіңдер. Иә, лайк басып кетіңдер. Каналға тіркеліп кетіңдер еще. Каналға тіркеліңдер, достар. Канал, канал, канал. Достар, ұзын қылайын ба, әлде қысқа қылайын ба? Достар, короче, білесіз ба, менің каналыма 20 подписчик жинап тастаңдаршы хотя бы. Иә, достар. Или 30. Қарындасымда да, каналына да. Иә, достар, мен алғаш рет видео түсірейін деп жатырмын. Иә, ол да видео түсіріп жатыр бірінші рет. Иә, кеше аған Among Us'тан видео түсірді. Иә, достар, сол қарап кетіңдер. Қазір Достар, қазір құттай болғасын, қазір қайта кіремін. аған аяқта. Достар, мен жасап отырмын, қараңдар. Кеше қазір мына жаққа кетеді да. Қазір мен мына жерді тексеріп жіберейін деп едім, кажется. Қараңдар. Мына отырамыз маған. Among Us ойнайын ба, ойнамайын ба? Достар. Иә, мен де қалай, достар, ойнайын ба, ойнамайын ба? Комментке жазып кетіңдер. Ма коммент деппін ғой. Қазір осы жерге түседі екен. Және, достар, осы рубрика бар емес па? Күн сайын шығады десеңдер, лайк басып кетіңдер. Әр видеоға лайк басып кетсеңдер, мен сені қолдап жатқандарың енді белгісі. Мен өйтіп қиын болады маған бұл жерде сол екінші видеоны еще мен қысыламын ғой. Мен сөйлемей қалдым, Айгүл. Короче, мен екі ұзақ баттым. Айгүл сөйлей алмай не істеп жатыр. Оның каналына тіркеліп кетіңдер, достар, конкретно. Иә, достар, сіздер лайк бассаңыздар, біз, короче, достар, бізге 20 000 лайк қалдырсаңыздар, сіздер үшін Видео көп түсіреміз, иә, көп түсіреміз, постоянно түсіреміз. Осы 20 000 лайк болғанда или 30 лайк болғанда сіздерге Ой, видео шығарамыз. Иә. Айгүл, сосын қасына адамдар шығарасың ба? Жителдер анау мынау. Көремін. Көресің бе? Ой, басқа жерге істеп жүріппін ғой. Басқа жерге істеп жүріппін ғой. Мен осыны жасап жатырмын енді, былай қалай өтсін екен осы өтсін. Короче, мен осы жасайын. Достар, қазір білесіз ба, құттайдан кейін қайтадан келейінші, мынаны жасап болғасын дұрыстап. Осы құттай жасап болғасын, қазір келемін қайтадан. Достар, мен Аягөздің дауысы азайды. Короче, не істеп қалды, короче. Аягөзбен біздің даусымызды ажыратып тастадым, короче. Біз телефоннан сөйтетін ғой. Сондай не бар, короче, білмесеңдер қалай сөйт деп айтыңдар. Айтамын. Короче, достар, қазір көрсетемін мына қалай істейтінін. Мына ол үшін маған вагонет көп салу керек мына ішіне. Қайтасың. Осыны қараңыздар. Рет. Ой. О, кірді. Короче, достар, короче, осылай келеді, осылай келеді. Осылай кіреміз. Ой, не тұрып қалды? А. Давай, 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 жетеміз, жетеміз, қараңдар. Осылай. Давай, давай. Қателік. Жаңа келіп тұр еді, достар, сендер жоқ болғанда. Жақсы, қазір түзегесін қайта кіремін. Татыңдар, достар. Достар, Аягөздің, короче, қазір істеп жатырмын, мынаны қараңыз, түзетіп қойдым да, короче. Той, ма. Жаным да істелмей еді былай. Татыңдар, достар. Достар, мен дейтін мына жерге төмен басып қойдым, қараңдар, достар. Қараңдар, достар, салып отырмын уже. Қазір Құтайдан кейін Аягөздер дейтін шақырамыз. Досыны шығарамыз, короче, до конца. Сосын мен сендердің көздерінше салайын. Достар, да ма? Сосын лайк басып кетіңдер ең бірінші. Қазір көресіңдер ғой менің немді. Әдемі салынады ғой, прикинь. Свет көрінбей тұр да, достар. А, достар, аттарын кім, комментке жазып кетіңдер айтпақшы. Так, мына жерді алып тастайын. Көз. Осылай, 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 осылай. Әдемі шығады, достар. Достар, сендер де ютубер болғың келсеңдер, я, короче, достар, ютубер болғың келсеңдер, армандарыңа жетіңдер деп айтамын сендерге. Достар, короче, мен салып болады болғасын, Аягөзді стоп қойып қоямын, сосын сонан салып қояйын, Құттай. Достар, давай. Жоқ, қойып қояйыншы. Нормально, нормально. Осы қоймайын ба? Достар, Құттай, стоп қойып қояйыншы. Қатып жатыр Майнкрафт. Достар, мен осылай салып қойдым. Қараңдар, қазір астарына салам. Достар, қазір салып жатырмын. Міне. Сосын міне. Қазір, достар. Достар, мен жаңа бері жасап отырмын. Жатырыңдар, қараңдар. Мамочки. Бастап жатырмын, қараңдар, достар. Қараңдар, қатып жатыр өте қатты. Үйден бастайық, үйден кіреді. Не қуып отыр Майнкрафт? Қатты қатты Майнкрафт кеткесін кірем, достар, күте тұрыңдар 5 минуттай. Или 1 минуттай. Достар, мен біз Аягөз екеуміз болдық, енді мен Аягөздікін өтейін деп жатырмын. Қараңдар. Күшті жасаған. Деген, ту не деген өтейін деп. Мен өтіп жатырмын. Сен де өтпейсің ба, не менімен қаласың ба? Қазір өтемін ғой. Сен көріп өтсең ба? Қараңдар, достар, әдемі жасаған. Мына топ лайк қой. Лайк қой, достар. Істелмей қалса кешір ал. Я кешіріңдер, достар, сіздер дұрыс істемей қалса. Ойбай. А, достар. Неге? Мына жерде бірдеңе бар, Айгүл. Қай жақтан бастайық, дұрыс айт. Ана жақта сияқты емес пе? Жоқ, айтсana, мына қоясың ба? Мына жақта емес пе? Жоқ. Қалай? Жақсы, ана істемей қойшы. Жақсы, мына қояйын. Достар, как будто біз дейтін істемегенбіз, короче. Дым болмағандай. Міне саламыз, короче. Короче, Аягөз жасағандай, короче. Аягөз енді Майнкрафтты жақында бастап, енді үйреніп жатыр, нормально енді. Ана жаққа барды. Ана жаққа ұмытқанбыздар. Достар, менікін қараңдар. Күшті жошқы шықты ғой. Кеттік. Қарамаймыз, қарамаймыз, қарамаймыз. Кел, мен де сенің қасыңа өтемін. Сөндір. Мен қорқамын. Отыр, отыр, отыр. Отыр да. Кеттік. Кеттік. А, мен де. О, беде, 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 беде. Қараңдар, Аягөз, мынаны қараңдар менікін. Бұда, ой. Қара, анау жанады еще, достар. Ой, ой. Ойбай, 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 қорға. Қараңдар, достар. Осы жерде ұмытып кеттім. Мә, мен мына жерде қосылып ұмытып кеттім. Ойбай, қасымда. Қасымда. Как будто дым емес, дым емес. Осы жүріп кетсің. Иә, как будто дым болмағандай. Міне, достар, осындай лайк басып кетіңдер. Енді басқаша, ну, осындай, короче, осындай. Давайте, қош сау болыңдар. Короче, мен Аягөзге 9 балл беремін. Сен маған қандай балл бересің? 10 балл. Жақсы. Сау болыңдар, достар.